Армысыз қадірлі көрермен, дін қай уақытта да қоғамның өзекті мәселесі, бұрында да өзекті болған, қазірде де өзекті. Кеше Олимпиададан кейін де көріп отырмыз неше түрлі әңгімелерді. Осыған байланысты жалпы қазақ даласындағы исламның даму барысы және Совет үкіметінің кезінде дінге жасалған қысым жөнінде біз бүгін сұхбаттаспақшымыз. Қызылордадағы Қорқыт ата университетінің аға оқытушысы, философия докторы Талғат Жолдасұлы. Талғат Жолдасұлының зерттеулері Совет үкіметінің кезіндегі діни саясат. Осыған байланысты әңгімемізді өрбітіп көреміз. Талғат, қош келдің. Өзімнің зерттеулерімді оқып көрдім. Сонда бір нәрсеге таң қалдым. Совет үкіметінің кезінде біз айтып жүреміз ғой, жаппай дінге қысым жасалды, үнемі қысымның үстінде болды деп айтып жазып жүрміз. Бірақ сенің зерттеулеріңе қарасам, сәл кейде басқашалау сияқты. Бір өзі де сол қысымның күшейген кезі, азайған кезі болатын сияқты. Соны кезеңдерге бөледі екенсің. Зерттеулеріңе қарап, жалпы Қазақстандағы діни саясаттың қандай болғанын көруге болады екен. Осыны өзің кішкене бажайлап айтып берсең жақсы болар еді. Саламатсыз ба? Бізде жалпы Совет үкіметінің тарихына келген кезде, оның ішінде Совет үкіметінің Совет Қазақстандағы діни саясатына келген кезде, оның ішінде исламдық саясатқа келген кезде көбісі ойында мынандай бір түсінік бар да, Совет үкіметі дін болған жоқ деген болды. Яғни қысым болды, атеистік идеология үстемдік етті. Дұрыс, атеистік идеология үстемдік етті, бірақ Совет үкіметінің тек дін болған жоқ деп бір жақты айта салу қиын да. Мысалға Совет үкіметінде діни саясат саяси жағдайларға байланысты өзгерді. Мысалға Совет үкіметі құрылғаннан бастап алғашқы 10 жылында Совет үкіметі дінге, оның ішінде исламға былайша айтқан кезде жұмсақ қарады. Оның өзінің саяси себептері бар. Ол кезде әлі дінге шамасы келмейтін кезі ғой әлі ол. Ол әртүрлі саяси жағдайлар. Мысалға бірінші азаматтық соғыс болып жатты. Мысалға 18-22 жылдар аралығында. Баста дінді мемлекеттен бөлді. 1918 жыл 23 қаңтардағы дінді мемлекеттен бөлу, шіркеуді мектептен бөлу туралы заң шықты. Бұл ең үлкен заңнамасы Совет үкіметінің. Бірақ бұл іске асыру қиын болды да, практика жүзінде. Өйткені басмарлардың көтерілісі болды, діни ұрғандармен көтеріліс болды, советтердің, большевиктердің, жалпы марксистердің діни саясатынан, діни ұстанымдарынан хабары болды да, Орта Азия халықтарының, қазіргі Өзбекстан, Қазақстан, Қырғызстан, Түркменстан, Тәжікстан аймағы. Сөйтті де бұлар уступка жасауға мәжбүр болды да, баяғы Бұхара республикасында 22 жылы баяғы тартып алынған діни вақыфтарды қайтадан берді, діни соттарды қалпына келтірді, медреселерді қайтадан ашты, мысалы 22 жылы. Яғни бұны жұмсақ кез деп айтамыз ғой. Діни жандану, сосын біріншіден бұл әлі билігі орнықпаған қалған большевиктердің советтік шығыс мұсылмандардың қолдауына ие болу үшін істеді біріншіден. Екіншіден әлем мұсылмандарының да былайша айтқан кезде, мысалға Антанта мемлекеттері кезінде өзімен одақтас болған ағылшындарға қарсы араб әлемінің мұсылмандарының да көзайым симпатиясын ие болу үшін жалпы айтқан кезде сондай нәрселер жасауға мәжбүр болды. Сөйтіп 28 жылдан 29 жылдан бастап қайтадан өздерінің діни баяғы өзінің шынайы жүзін көрсете бастады. 29-дан бастап медреселер жабылды, мешіттер тартып алына бастады, дінбасылар қуғынға ұшырады. Жалпы жаппай жаңағы діни пропаганда күшейді. Сөйтіп, сол 29-дан 41-ге дейін Совет үкіметінің тарихында дінге қарсы ең қатты қысым болған кезең 41-ге дейін. 41-ден бастап, соғыс жылдарынан бастап 58-59-ға дейін жұмсақ болды. Ал Хрущев кезінде 59-дан 64-ге дейін қайттан қысым болды. Бірақ енді бұл Сталин кезеңіндегі 30 жылдардағыдай емес, халыққа қарай, төменге қарай түскен жоқ, бұл жоғары жақтан жасалды. Оны арнайы бір тақырып. Ал Хрущев билік басына кеткеннен кейін, Брежнев келгеннен кейін 91-ге дейін дін былайша айтқан кезде тұрақты, дінге қатты шабуыл болған жоқ, бірақ атеистік идеология үстемдік етті. Мемлекеттік университеттерде, бүкіл мемлекетке қатысты мекемелерде жалпы атеистік бағытта жұмыстар жасалып тұрды, тұрақты түрде. Бірақ ауылдың халқына онша түскен жоқ та. Брежневтің кезеңіне сосын келейік та. Мен бір нәрсені байқап отырмын, жаңағы соғысқа дейінгі кезеңде қатаңдатылды ғой саясат, діни саясат. Ал неге соғыстың кезінде осы діни кішкене босаңдық байқалды?
Оған не себеп болды? діни босану пайда болған себебі ол былайғы соғыс қой. Мысалға 41 жылы Совет одағына Германия, нацистік Германия басып кіргеннен кейін Германия жаулап алған жерлерінде, мысалы Украинада, Белоруссияда, Балтық мемлекеттерінде баяғы Сталиннің, яғни Сталин мемлекеттің діни саясатын, яғни қатаң саясатын өзіне қарсы қолданды. Яғни бұлар жаулап алған жерлерде мешіттердің, шіркеулердің ашылуына рұқсат берді. Мысалға 6500-дей ірілі ұсақты шіркеудің ашылуына рұқсат берген, мысалға. Нацистер Германия, нацистік Германия. Одан кейін Қырымда, мысалға, жергілікті халық Гитлер өзіне қолдауға шақырды. Сол үшін жергілікті дінбасылардың дінді қолдануға, яғни ислам факторын, әртүрлі діни факторларды қолдануға талпынды. Сөйтіп діни еркіндік берді, олардың діни семинарияларды ашты, діни әдебиеттер таратты. Мысалға Қырымда жергілікті халық мешіттерді қайтадан ашылуына рұқсат берген кезде Гитлерді құтқарушы сияқты көрген болған. Мысалға ол енді барлығы ондай деп айта алмаймыз, бірақ сондай фактор бар. Ең қызығы 42-ші жылы қысқа қарай, күзге қарай Кавказ тауларына жақындаған кезде солтүстік Кавказ халықтары, ингуштар, шешендер, балқарлар, бұлар фашист, яғни Германияның әскерін советтерден бізді құтқарушы, дінімізді құтқарушы ретінде көрген, дінлерін құтқарушы ретінде көрген. Сөйтіп Газауат деген газет жариялаған бұлар. Фашист неге Германияға былайша Гитлерге дұға алған, Сталинге қарғыс айтқан деген сияқты. Жолдас, бұл жерде кешір, сен айтып отырғаның жаңағы Гитлердің саясаты ғой бұл жерде. Гитлердің саясаты, яғни осы саясаттың барлығын көріп тұр ғой енді. НКВД хабардар. Сөйтеді да Совет үкіметі дінді баяғы енді бұл басымен қайғы болып кеткеннен кейін мемлекет. Бұл баяғы жорсткі, яғни өте қатаң діни жорсткі саясатын тоқтатқанын былай қойыңыз. Дінді еркіне жібере салады. Баяғы дінбасылар енді халық үшін мешіттерде жиналып, мысалға соғыс басталған бойдан Самарқан, Бұхара, Ташкенттің баяғы улемалар жабылып қалған мешіттерге барып, отан үшін, Сталин үшін дұға қыла бастағанда. Яғни мемлекет түсінді. Яғни өзгеруіне бір 5 себебін айтуға болады. Қандай себеп? Біріншіден, Гитлердің Совет одағының жаулап алған жерлерінің көп бөлігіне діни еркіндік беруі бір. Екіншіден, Совет одағының одақтастары болды ғой, Англия мен ақш. Олардың артында қанша күш тұр, бүкіл әлемде антифашистік коалиция бар, құрылу керек. Мысалға, Англикан шіркеуі, үлкен ұйым, католик шіркеуі, Римдегі үлкен ұйым, Америкада әртүрлі діни ұйымдар бар. Солардың барлығының хабары бар ғой дейді. Совет үкіметінің соғыстан бұрынғы діни қатаң саясатына. Солардың да қолдауын, материалдық көмегін алу үшін діни саясатын өзгертуге мәжбүр болды. Яғни одақтастардың дипломатиялық жеткізуімен. Үшіншіден, жергілікті мұсылмандарды, яғни жергілікті әлі консервативтік көзқарастағы мұсылмандар Орта Азияда бұл кездегі, оларды Гитлер Германияға қарсы бүкіл салада көмек беруге не қылу үшін діни саясат еркіндік берді. Мысалға, олар дұға қылады, олар халықты фашист Германияға қарсы соғысуға үндеу жасайды, олар қазір келеміз. Төртінші, бүкіл әлем мұсылмандарының да симпатиясын алу керек. Совет одағы баяғы өзінің 30 жылдардағы діни саясатының өзінің престижінен айырып қойған несін қайта қалпына келтіру үшін, абыройын қайта қалпына келтіру үшін әлем мұсылмандарында да мұқтаж бар. Бесінші себеп діни саясаттың өзгеруіне соғысушыларында. Өздерінің саясаттарының қатаң болғанын өте қатты кетіп қалғанын түсінді былайша мемлекет. Өйткені сөйтті де мүфтияттарды құрайық, олар қуғындай беруден қажет жоқ. Мемлекетке тіркейік, мүфтиятын құрып берейік, сөйтейік та бұларды контроль ұстайық, яғни бақылауда ұстайық. Сол кезде Газауат деген газет шығарды дедің ғой. Олар ашық түрде кәдімгі гитлерлік Германияны жақтаған ба сол кезде? Германияны жақтаған, олар тіптен Гитлерге мадақтар айтқан, үстімізде жоғарыда Алла, жерде Гитлер деген сияқты ұрандар тастаған. Енді олар түсінуге болады, бұл жерде кінәлау емес, біз тарихшылар болған оқиғаны анализ жасау. Мысалға, сөйтті де бұлар кейін
43 жылы соғыс бағыты өзгерген кезде, жағдай өзгерген кезде, бұлардың барлығын біз ингуштарды, қырым татарларын, ингуштарды, шешендерді не қылды? Орта Азия мен Қазақстанға жер аударды. Қарашай, Малқар, қаншама халықтарды. Яғни ол ең басты себеп осы себеп. Яғни бұларды былайша айтқан кезде сатқындар деген сенімсіз халықтар деп есептеді ғой. Иә, олардың былайша айтқан кезде олардың арасында көп нәрсе жасалды. Бұл арнайы бір зерттеу тақырыбы кәдімгі. Солтүстік Кавказ ол үлкен бір аймақ еді. Гитлерді қолдаған, мен бүкіл халық қолдады деп айтуға болмайды. Оның ішінде былайша айтқан кезде Совет үкіметінің соғысқа әскер алуына қарсы болды да халық. Жарысынан көбі. Сосын Қырым татарлары, мысалға жергілікті партизандар, мысалға орыстың партизандарына қарсы Гитлермен бірігіп, Гитлердің әскерімен бірігіп, партизандарға да қарсы соғысқанбыз. Ондай да фактілер бар, деректер бар. Орталық Азиядағы саясаты қалай өзгерді? Сонда жаңағы мүфтияттар құрды деп айттың ғой. Жалпы оған дейін Қазақстанда мүфтият болған жоқ па? Дұрыс айтасыз. Жақсы сұрақ. Мысалға Орта Азияда бұрын бүкіл Орта Азияның 5 мемлекетін, қазіргі 5 мемлекет қой, ол кезде жағдай басқа. Бір орталыққа бағындырған мүфтият вообще практикада жоқ қой. Сол ең бірінші 43 жылы Қазанда болған, Ташкентте орын алған бүкіл Орта Азия мұсылмандары өкілдерінің, яғни дін басыларының құрылтайы болады конгресі. Сөйтіп құрылады. Сол бұған құрылуға рұқсат береді. Бұған дейін бұл құрылғанға дейін үлкен процестен өтеді да. Яғни мемлекет Орта Азия мұсылмандарының мүфтиятын діни басқармасын құруға рұқсат береді. Сөйтеді да бұлар құрылады. Құрылады да ең бірінші жұмысы сол жерде 160 делегат қатысады. Орта Азия және Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы деген ұйым құрылады, яғни мүфтият құрылады, Ташкент мүфтияты. Қазақстанның Орта Азияның 5 мемлекеті соған бағынады. Әр орталық Ташкентте, бірақ 5 мемлекеттің әрқайсының қазылықтар, қазы дейді ғой, кады дейді ғой, қазылықтар арқылы басқарылады да, сөйтіп бұлардың ең бірінші жасаған жұмысы, мақсаты, бұл Гитлер Германияға жихад жариялайды ғой. Бұл кәдімгідей мәтін, мен қолымда мәтін бар, 44-ші жылы араб әрпімен жазылған қазақша. Бұл бүкіл майдан даласында бүкіл радиодан, телевидениеден, радиодан, газеттерден былайша айтқан кезде хабарланады. Кәдімгі ресми соңы тұғын негізі. Бірінші қараңыз. Енді бағана мен айттым ғой. Совет үкіметінің діни саясатын өзгертіп қана, еркіне жіберіп қана болған жоқ. Мысалға, соғыс басталған кезде баяғыда ең қатты қысым көрген Совет одағында діни қысым көрген бұл орыс православ шіркеуі ғой. Орыс православ шіркеуі, мысалға, митрополит Сергей соғыс басталған кезде, оларда өз тілінде айтқан кезде крещ жорғымен салыстырып, Германияның шабуылын аларға қарсы үндеу жариялайды. 23 үндеу жариялады соғыс жылдарында. Одан қалмайын деп 18 шілдеде 41 жылдың 18 шілдесінде Цидун деген мүфтият болған, 20 жыл болған баяғы Уфа мүфтияты ғой, патшалық Ресей кезінде құрылған. Соның мүфтиі Абдурахман Расулев үндеу жариялайды. 18 жылы шілдеде Гитлерге қарсы халықты біріктіріп, яғни бүкіл жағынан көмек беруіміз керек, материалды жағынан соғысқа баруымыз керек, бұл біз үшін қасиетті соғыс деген сияқты мәтінмен жалпама. Сөйтіп, бұл бір ма, екіншіден сол Расулев, Абдурахман Расулев 42 жылы мамырда тағы да бүкіл мұсылмандардың, Ресей мұсылмандары мен Қазақстан мұсылмандары бізден Абдулғаппар Шамсуддинов барады. Барлығы жинап тағы да үндеу жариялайды. Бұл өз процесс 42 жылға келіп, 42 жылдың шілдесінде жаз айларында Сталинмен кездеседі. 43 жылы осылай келе жатыр. Сөйтіп 43 жылдың 4-ші қыркүйегінде митрополит Сергей Сталинмен кездесіп, РПЦ-ны қайттан құрады, Русский православный церковь, яғни Орыс православ шіркеуін. Орыс православ шіркеуін қайттан құруға рұқсат алады. Артынша, бағана мен айттым, Орта Азия мұсылмандарының мүфтияты құрылады 43 жылы қазан айында. Жаңағы Сталинмен кездесті демекші, кәдімгі молдалар, имамдардың барлығын жинап, Сталин өзі солармен жолыққан ба? Соғыс кезінде? Иә, Абдурахман Расулев 42 жылдың жазында кездесті ма? 43 жылы Садум, яғни Садумды қысқаша аты Орта Азия және Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы, Среднеазиатское духовное управление мұсылман деп айтады. Діни әдебиеттерде діни терминді Садум деп қалыптасып кеткен. Садумның болашақ мүфтиі Сталинмен жеке өзі барып тілмаш арқылы сөйлесіп қайтады. Мысалға, кім? Ишан Бабахан, бірінші мүфти. Ол Нақшбанди шейхі, жергілікті қожа,
сайрамнан кеткен деп айтады ата бабалар. Яғни Ташкент өлемасынан ғой. Сөйтіп бұлар осылай мемлекет пайдаланады да, яғни өзіне керек кезде осылай пайдаланады. Демек, ана жақта Гитлер де өзіне пайдаланып отыр, мына жақтан Сталин де өзіне пайдаланып отыр ғой. Дәл солай. Енді осы сол кезде Ташкентте құрылған жаңағы мүфтиліктің көзқарасы, діни ұстаным жолы қандай болды? Ол енді бұл бөлек тақырып, негізі бір қысқаша айта кетейін. Бастапқы кезде мысалға бұның діни саясатын мүфтияттың 1943-тен 45-ке дейін соғысшыларында бұлардың тек қана бір-ақ қана қызметі болды. Бүкіл мұсылман халықтарын діни жаргондар, яғни діни лозунгтар, діни ұрандар арқылы майданға көмек беруге, соғысқа жұмылдыру болды да. Бұлардың басты қызметі сол болды. Ал соғыс жылдарынан кейін 52-ші жылдан бастап мемлекет қайтадан өз-өзіне келе бастағаннан бастап 50-ші жылдардан бастап бұл мүфтияттың несі атеистік идеология аясында жергілікті салт дәстүрлермен, яғни жергілікті ислам дейді ғой, дәстүрлі ислам, мысалға собылық дәстүрлерге қарсы, әртүрлі дәстүрлерге қарсы пәтуа берумен, мемлекеттік саясатты іске асырумен айналысты. Әсіресе бұл Зияудин Бабаханов 57-ші жылы Ишан Бабахан қайтыс болғаннан кейін, ұлы Зияудин Бабаханов келгеннен бастап 82-ші жылдары бұл мықты кәдімгі аяққа тұрады. Бастапқы кезде орта азия мұсылмандарын бұлар біріктіру өте қиын болады. Өйткені баста бұлар улеманы мойындамайды. Бұларды Ташкент улемасын мысалға Ферғананың, Наманганның, яғни Андижанның Ферғана уайзисі өте мықты діни кәдімгідей дәстүр қатты берік аймақ. Mesela Бұхара, Самарқан сондай бір үлкен проблемаға тап болады да. Бірақ мынадай нәрсе. Өзінің бүкіл тарихында, яғни 50-ші жылдары, 52-ші жылы пәтуа береді. Олардың пәтуалары қызық. Соғыс жылдарында мысалға мынадай пәтуа береді да, мемлекеттің компартияның шешімдерін діни терминдерді қолдана отырып, діни сөздер арқылы халыққа үндеулер болды. Мысалға соғыс басталған кезде мынадай болған ғой. Мұсылмандарды соғысқа жібереді. Орта азия мұсылман солдаттар кетті. Ол жақта доңыздың етін жемейміз дейді ғой. Шошқаның етін жемейміз. Сол кезде сондай проблема болады. Сол кезде мүфти 43-ші жылы ең бірінші пәтуасы Ахли кітап иелерінің дейді. Яғни Ахли кітап иелері деген христиандар мен яһудилер ғой, еврей, иудаизмді ұстанады. Солардың ұстанған діндерін істеген тамақтарын жеуге рұқсат деген пәтуа береді да бұл. Сондай пәтуа бар ма? Екінші, 44-ші жылы мынандай пәтуа береді. Гитлерге қарсы жихад жариялап қойды онсызда. Халық қалай жихад болады? Жихад болу үшін сұлтан болу керек мысалға. Бірінші дүниежүзілік соғыс жылдарында дәл осындай діни саясатты Германия қолданды ғой, бағана діни саясат. Мысалға Шейхул Исламды одақтас үштік одақ Османlı Шейхул Исламын не істеді? Жихад жариялатты пәтуа арқылы. Неге? Антанта мемлекеттері Англия мен Францияға, Ресейге қарсы. Дәл соны сол кезде халықта мынандай не болып жатыр да, қалай пәтуа? Сөйтіп пәтуа беруге болады деген пәтуа шығарады да, 44-ші жылы. Ишан Бабахан, Саду мүфти. 45-ші жылы мынандай пәтуа шығарады. Жалпы садақа жинау, біз Совет одағында кедей жоқ, тап жоқ, садақа жинауға болмайды деген сияқты нәрсе әңгімелер болып келеді да осыған дейін. Бірақ соғыс жағдайында садақа жинауға болады, зекет жинау керек соғыста деп 45-ші жылда пәтуа шығарады. Яғни мемлекет қалай қарай барады, сондай пәтуа шығарады. Былайша айтқан кезде мемлекет халық, олар қызыл молдалар деген ат қойып болады кейін. Мемлекеттің былайша айтқан кезде саясатын жүзеге асырушы, Орта Азия мұсылмандарын контрольде бақылауда ұстаушы бір билікке адал бір мүфтият болады. Ол мысалы дінге қарсы саясатын Совет үкіметі екі бағытта көрсетуге болады. Мысалға айттым ғой бағана алғашқы жылында жұмсақ болды деп. Бірақ жұмсақ болса да олар жайлап не істеді? Өте мұқият болуды тапсырды ғой Ленин. Яғни олардың діни сеніміне намысына тиюге рұқсат бермеді. Бірақ бұлар жайлап антирелигиозный, дінге қарсы пропаганда ұйымдарын құрды. Мысалға жауынгер құдайсыздар ұйымы 25-ші жылы. Ол құдайсыздар ұйымы құрылды. 29-ші жылы жауынгер құдайсыздар ұйымы болып құрылды. Қазақстанда филиалы болды, дінге қарсы музей құрылды. Бұл пропаганда саласы, дінге қарсы жаппай, бүкіл салада. Олар бүкіл салада бар, лекция оқыды, кітаптар жариялады, атеист, безбожник деген журналдары болды. Енді екінші бағыты бұл дінге тікелей шабу. Ол не? Медреселерді жабу. Өйткені мемлекет не болады? Мысалға, бағана айттым ғой, 18-ші жылы 23-ші қаңтарда дінді мемлекеттен бөлу туралы заң қабылданды деп. Одан ол кезде мынадай болған тұғын. Мемлекеттің конституциясы бойынша, алғашқы конституциясы бойынша дінге қарсы пропаганда жасауға
дінді насихат етуге, яғни уағыз айтуға рұқсат береді. 29 жылы 8 сәуірдегі діндер туралы заң бойынша дінге қарсы пропаганда жасауға рұқсат беріледі, бірақ діни пропаганда жасауға рұқсат былайша айтқан кезде жойылды. Сол кезде конституцияда 4-ші бап өзгертіліп сөйтті да тек қана сенім, ғибадат жасау ғана рұқсат берілді. 37-ші, 37-ші жылы конституция бойынша да солай. Бұл солай жалғаса берді. Яғни сол 29 жылғы жаңағы заңнан кейін мешіттер тартып алынды да, олар әртүрлі мақсатта қолданды. Құрдымға кеткендер бар, ескі тарих ескерткіштерін дұрыс қаралмағандары бар, кесенелерді тартып алды. Мысалға Яссауи кесенесі өте үлкен неге ұшыраған, шабуылға ұшыраған. Ол даже ол жерде атеистік музей құруға талпынған 39 жылы совет үкіметі. Яғни осының бәрін бүкіл әлем көріп отыр ғой. Көріп отыр. Гитлер осы соғыстың алғашқы жылдарында осыны әдемі пайдаланды. Сол кезде совет үкіметі ислам факторын қолдану керек екен деді ғой, қарапайым. Енді Сталин өлгеннен кейін мына Хрущевтің кезінде кішкене саяси жылмық болды ғой. Осы кезде дінге көзқарас, жалпы діни саясат қалай өзгерді? Ол жерде былай, Хрущев келгеннен кейін мынандай болды. Баяғы 41 жылдан бастап діни еркіндікке жіберілді. Былайша айтқан кезде дінмен күресіп жатқан сияқты болып көрінеді. Бірақ былайша айтқан мен мына нәрсені айтып кету керек. Мемлекет 29 жылы жаңа мен айттым ғой, жаңа заң қабылданғаннан кейін дін істерімен айналысатын постоянный комиссия деген құрған, Смитович басқарған, 10 жыл басқарған, 10 жыл құрылған сол ұйым. Яғни біздің қазіргі дін істер басқармасы, дін істер агентствосы бұрынғы сондай сияқты ғой. Яғни мешіттерді контроль жасайды. Жабылуын анау. Ол 29-дан 38-ге дейін өмір сүреді. Енді соғыс басталып 43 жылы жаңағы қыркүйекте РПЦ-ның Орыс православ шіркеуінің құруына рұқсат береді да, енді оның үстінен қарайтын Орыс православ шіркеуі туралы, Орыс православ шіркеу істері туралы, яғни СРПЦ деген, яғни Совет по делам Русской православной церкви деген ұйым құрады. Оның басына Карпов алып келеді, Карпов НКВД-шник бұрынғы. Ол анау СРПЦ-ны, яғни митрополитті бағалап отыру үшін. Яғни олардың шіркеулері мемлекетті тіркеу үшін СРПЦ арқылы іске асады да, ол не арқылы. Ал дәл сондай, енді бұл православ шіркеуін бағалады. Православтан басқа діндер бар ғой, мысалы, бүкіл ислам бар, буддизм бар, баптистер бар, лютерандар бар, совет одағында. Солардың барлығын діни ұйымдарын бақылау үшін 43 жылы, жаңа Содом құрғаннан кейін 44 жылы мамырда СРК деген Совет по делам религиозных культов, яғни діни культтер істер жөніндегі ұйым құрылды. Осы екеуі параллельно 65 жылға дейін СРПЦ мен СРК, яғни орысшасы 65 жылға дейін өмір сүріп келеді, 65 жыл Совет по делам религии деп екеуі бірге біріктірді. Ана Совет по делам религиозных культов, оның басшысы да кім болады? Полянский болады, ол да бұрынғы НКВД-шник. Баяғыда НКВД соғысқа дейін дінді жоюмен айналысса, енді қалпына келтірмей қалды. Енді айттыңыз ғой, осы саясат діни еркіндік былайша айтқан кезде, тырнақша айтқан кезде, олардың тілімен айтқан кезде мұсылмандарды, діндарларды құтырып жібереді да. Мешіттердің, тіркелген мешіттердің саны көбейеді, тіркелмеген мешіттердің саны көбейеді, тіркелмеген молдалардың саны көбейеді, қасиет жерлерді зиярат ететін саны көбейеді. Діни ритуалдар, баяғы діни саясатымыз біздің нәтиже бермейді дейді да бұлар. Сөйтеді да 54 жылдан бастап қолға ала бастайды. Сөйтіп 58 жылы компартияның шешімімен дінге қарсы қайттан жаппай шабуыл болаттық. 59-дан бастап 64-ге дейін, 64-ге дейін діни қысым қайттан күшейеді. Баяғы тіркелген мешіттер қайттан азайтылады, тіркелмеген молдаларды бөлек саласы айналысады, тіркелген молдалар бөлек саласы айналысады. Жаңағы қасиетті жерлермен исламдық Яссауи кесенесі сияқты олармен басқа ол бір басқа бағытта айналысады. Былайша айтқан кезде атеистік кәдімгідей ғылыми атеизм күшейеді, кәдімгідей ғалымдардың тілімен баяғы анау жауынгер құдайсыздар ұйымы соғыс жылдарында тоқтатылады, Безбожник атеист журналы жабылады. Оның басшысы Ярославский енді соғысқа қарсы православ шіркеуінің патриотизмі туралы айта бастайды да, бірақ жабылады. Ярославский өледі, бірақ 47 жылы жауынгер құдайсыздар ұйымының орнына білім қоғамы құрылады ғой. Білім қоғамы. Яғни бұның толық аты бар. Білім қоғамы бұл атеистік баяғы білімдерді тарату. Яғни 60 жылдары ғылыми атеизм жақтау шегіне жетіп қалды. Яғни уақыт керек кезінде кішкене еркіндік берді, оны пайдаланды, одан кейін қайтадан күшейтті ғой, Дәл солай. қатаңдатты.
Енді енді қараңыз, бұл жерде совет одағында дін жоқ деп қалай айтасыз? Мысалы бастапқы сұрағыңызға келейік. 85 жылда мысалы перестройкадан кейін, гласностьтан кейін қайта құру жариялы. Иә, дүттен 89 жылы, 82 жылы Саудовның мүфтиі болып Зиаудин Бабахановтың, Ишан Бабаханов немересі Зиаудин Бабаханов, Шамсуддин хан Бабаханов келеді. Ол 89 жылы оның орнына Мұхаммед Садық Мұхаммед Юсуп келеді. Бет жас атақты дінбасы Өзбекстанның бірінші мүфтиі. Ол мықты дінбасы болған. 89 жыл Бывший Советте депутат болған. Яғни дінбасы. Яғни көрдіңіз ба? Яғни 85 жылдан былай қарай дінді былайша еркіне жібере салады. Жоқ, ол енді күресіп жатқан болып саналады. жақсы, ол 85-тен кейін түсінікті. Талғат, 85-тен кейін түсінікті. Горбачевтың кішкене еркіндігі ғой. Бірақ мен өзімнің бала кезімде байқағаным, сол 70-ші жылдардың кезінде біздің ауылдарымызда кәдімгі қариялар намаз оқитын. Қариялар намаз оқиды, молдасы да болатын. Бірақ мен жаңа сен айтқандай, ол тіркелген молда ма, тіркелмеген молда ма, онысын білмеймін. Бірақ әйтеуір сондай бір өте қатты қысым болмаған сияқты болып көрінетін маған. Иә, дұрыс айтасыз. 70-ші жылдар ол қалыпты кезең ғой. Уже халық дінбасылар да совет үкіметіне адаптацияланды, бейімделді. Совет үкіметі де дінге бейімделді деген сияқты. Мысалға, бір ғана Саудовды алайықшы. Саудовның Орта Азияда бас аяғы көп болса 200-300-дің арасында ғана тіркелген мешіті болған. Қазақстанда 30 мешіт 85 жылдарға дейін, 80 жылдарға дейін 30-ақ мешіт тіркелген. Қызылорда облысында 2-ақ мешіт тіркелген. Біреу Қазалыда мешіт, біреу Қызылордада мешіт. Қалған ауылдардың барлығында діни ритуал керек қой, жаназасы бар, бүкіл жаңа діни ритуалдары бар, оларды атқаратын молда керек. Не істейді? Халықтың арасында баяғыда соғыс ардагері бар, бәрі шамалы хат танитын, арабша білетін, Құран оқи алатындарды молда болады. Халық өзінің ана тіркелген мешіттің молдалары жетпей жатыр ана. Ол бүкіл халық тіркетпейді өйткені мемлекет. Тіркелген мешіттердің санын көбейтпеу керек деген саясаты бар ғой. Тіркелмеген молдаларға жүгінеді да. Сіздің ауылыңыздағы молдалар барлығы молда болғандар. Ол тіркелмеген молдалар. Ал мен архив құжаттарына қарап отырсаңыз, тіркелмеген молдалар сыртынан бақылап отырған, жаңағы совет падилан билейді. Яғни отчет беріп отырған квартал сайын. Мына совет өкіметінің кезінде коммунистерді кәдімгі жаназасыз жерлеген деген көп мәліметтер бар, енді айтылады ғой. Сол рас па, өтірік па? Мысалға, мына жақта партия бар, мына жақта мемлекеттің заңы бар. Жаңа дін туралы заң бар. Яғни ол жерде діни бірлестік құруға рұқсат, халықтың дінге сенуге рұқсат, ғибадат жасауға рұқсат. Ал бірақ коммунистік партияның жарғысы бар. Жарғысы бойынша компартияға мүше болған адам дінмен күресуге мәжбүр. Яғни ол дінмен күресуге мәжбүр, былайша айтқанда атеист болуға мәжбүр, міндетті. Сол үшін ол діни ритуалдарға қатыспау керек. Жаназасы бар, сүндет тойы бар, анаусы бар, мынаусы бар, неке тойы бар. Яғни совет үкіметі ондайларды білсе, партиядан шығаруға мәжбүр болды. Бірақ алғаш кезде бұл саясат қатты іске асыру қиын болды. Өйткені ал сіздің жаңағы 70-ші жылдар деп отырсыз ғой. Бірақ совет үкіметі қанша тырысса да, қанша атеистік саясат жүргізсе де, қанша пропаганда жасалса да, қанша қысым болса да, большевиктерді, яғни компартия мүшелерін 200-ліктен құтқара алмады. Олар мына жақтан дінге сенбеген болып көрінуі мүмкін, дінге күрескен болып көрінуі мүмкін. Мына жағында ол іштей сенеді да бәрі. Большевиктердің өздері діни ритуалдарға қатысатын деректер өте көп. Олардың кейбіреулерін арыз жазып, жұмыстан шығарып жіберген, жұмыстан босатқан, партиядан қуған деген сияқты деректер көп. Бірақ бұлар тоқтатылмаған да бәрі. Яғни тіпті кейбір коммунистер партия пенсияға шыққаннан кейін молда болып кеткендер болған үшін. Белді қызмет еткен бір кісінің ұрпағымен не істедім. Сонымен жаңағы сіздің сұрағыңызға сонымен нүктесін қояйын. Сұхбат алған кезінде дейді, 70-ші жылдары менің әкем қайтыс болды дейді. Өмір бойы коммунист болған дейді, қызмет атқарған дейді Түркістанда. Кәдімгідей мықты коммунист болған адам. Енді қараңыз, қайтыс болған кезде дейді, кәдімгідей ешқандай діни ритуалдарсыз, кәдімгі венокпен, машинамен, кәдімгі парад жасап шығарды дейді да. Енді Кесенеге келген кезде, Ихан ауылына жерлеуге алып келген кезде, аналарды қайтарып жібердік та, сол жерден өзіміздің ритуалымызды жасадық дейді ғой. Жуып, шайып, мұсылманша көмдік дейді. 80 жылдары, совет үкіметінің соңғы жылдары қандай діни ағымды бағытты ұстанды мүфтилік? Ташкенттегі мүфтилік екен Қазақстан қарайтын. Мынандай нәрсе бар да, мысалға Саудовды зерттеген мықты тарихшылар бар. Мысалға
мен енді Қазақстан қазияты көбірек не қылдым, Қазақстан архивтік деректері негізінде. Мысалға, Бақтияр Бабаджанов деген тарихшы бар, Өзбекстанда. Паул Сартори бар, сосын біздің Ашибек ағамыз Мумин бар, солар. Мысалға, Зияутдин Бабахановтың жалпы Содомның ұстанымы жергілікті дәстүрлі исламға қайшы келетін фатуалар беру арқылы, яғни бір собылыққа, ишанизмге, муридизмге, дервишизмге, қасиет жерлерді зиярат етуге, яғни ханафиттік мазхаб бұрын рұқсат еткен, ғасырлар бойы рұқсат етіліп келген, жергілікті улема рұқсат еткен нәрселеріне қайшы қарсы фатуа беріп, яғни вахабиттік, сәләфиттік жолды ұстанған деген тұжырымдары бар да. Мысалға бұның бір жаны бар. Дұрыс сондай фатуалар берген, бірақ бұлар мәжбүр етті солай фатуа беріп. Бірақ мынадай деп айтады да, мысалға Зияутдин Бабахановтың өзінің ұстазы Шамидан молла, мысалға бұрын Осман мемлекетінің территориясынан қашып келген, Орта Азияға Ташкенттегі улема, соның шәкірті болған дейді да, ол жергілікті баяғы әулиелік культі бар ғой бізде, қожалар институты, ишандар институты, суфизм, собылық бар, соған қайшы қарсы не жасаған да, мысалға әрекеттер жасаған Шамидан молла, Түрктан молла деген болған. 70-ші жылдары бізде мынадай ғой, ваххабизм Средняя Азия, Орта Азияға 90-шы жылы кірген деп айтады, бірақ идеясы ол Советский жылдарында кірген айтып. Ол үш толымен кірген, біреуі Содомның саясаты арқылы фатуалар анау. Екінші араб мемлекеттерінен студенттер келген ғой бізге оқуға. Мысалы Ливия мен Египетпен жақсы болды ғой қарап. Әлі студент жіберді ояққа жіберген студенттер, бізге келген студенттер, сосын сырттан алып келген әдебиеттер, 80-ші жылдар сосын радио, осылар кәдімгідей Ферғана оазисінде әсіресе Тәжікстанда кейін соғыс болады ғой, азамат соғыс Тәжікстанда. Өзбекстанда да діни не бар. Осының бәрінің түбі сол 60-70-ші жылдардағы Орта Азияға сол кірген, кәдімгі жергілікті халық вахабилер деп атаған. Тіркелмеген моллалар халыққа көбірек жақын болған. Кәдімгі Содомда ол ресми ислам, мемлекеттік ислам деген, ал жергілікті халық өзінің тіркелмеген моллалар, баяғы дәстүрлі ұстанып жүргендерді, оларды халықты ислам деген. Мысалы біз қайшылар солай айтамыз, халықты ислам или дәстүрлі ислам. Түсінікті. Демек, сол советтің кезінде де біздің кәдімгі мүфтиліктеріміз кішкене халықтың өзінің дәстүрлі наным сеніміне қарама-қайшы бағытта жұмыс істеген сияқты ғой. Салафизмде сол кезде Қазақстанда мысалға бізде 3 qazi басқа, 4 qazi басқады. Бірінші Абдулғаппар Шамсудинов 43-ші жылы Содом құрылған кезде біздің бірінші qazi болған. Бір мезетте 2-3 qazi болған негізі. Бірақ негізі сол кісіні айтады. 52-ші жылы Садуғас Ғылмани келеді, біз Садуғас Ғылманиді. Ол 72-ші жылға дейін басқарады, оның орнына орынбасары Жақия Бейсенбаев келеді. Ол 80-ші жылға дейін, 80-ші жылдан бастап 90-ші жылға дейін Ратбек Қажы Нысанбаев басқарады. Ратбек Қажы Нысанбаев былайша айтқан кезде біздің Содомнан Қазақстанды бөліп алуға ықпал еткен адам. Біз 92-ші жылы, яғни тәуелсіздіктен почти 2 жыл бұрын 12-ші қаңтарда 90-ші жылы Содомнан ең бірінші бөлінген Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы. Оның бөліну өзі саясаты бар, оны бөлек тақырып маған сұхбат қылсаңыз болады. Жақсы, оны бір бөлек әңгіме қылармыз. Рахмет сұхбатыңа. Мен көрермендерге бір ауыз айта кетейін. Біз сұхбаттасқан ғалым, тарихшы, Қызылордадағы Қорқыт Ата университетінің аға оқытушысы Талғат Жолдасұлы совет кезіндегі діни саясаттың қалай өзгергені жөнінде қысқаша мағлұматтарын айтып берді әңгіме ретінде. Құдай қаласа әрі қарай да болашақта тереңдетіп әңгімелеуге тырысамыз. Сіздерге көп рахмет. Талғат, өзіңе де рахмет. Жақсы. Сізге рахмет.